бүгін елдің орталығы мен солтүстігінде боран соғып қар жауат соңы көктайғаққа ұласуы мүмкін қазгидорометтің хабарлауынша астанада сынап ас бағана 1 градусқа дейін төмендейді сондай ақ жезқазған қарағанды көкшетау павлодар петропавл семей орал мен өскеменде қар аралас жаңбыр жауат бұл өңірлердегі желдің жылдамдығы отыз метр секундқа дейін жетеді ал алматыда жауын шашын жоқ ауа температурасы 0-ден жоғары шымкентте үш градус жылы болады